Массажға барам деп басы дауға қалған полиция қызметкерін Алматы полиция департаменті қызметінен босатыпты. Осы қызметінен айрылған полицейлер заңгер жалдап массаж салонының үстінен шағым түсірді. Ешқандай заң бұзбадым деген ол өз құқығын соңына дейін қорғағысы келеді. Жай қалтаң ксива өмірсін деп отырдың ғой. Жігіттер мен қорқып. Білесің бе? Екеулерің жатқызып қой, ксивасын алыңдаршы, суретке түсіріп алайын. Давай. Давай. Кадр сыртындағы бойжеткеннің пәрменін екі етпей орындаған қос жігіт бірден іске кірісіп, массажға келген азаматты қимылсыз қалдырды. Қызметтік куәлігі анық көрініп, көпке мәлім болды. Қуат есімді полиция қызметкері түсінбестік болғанын, массаждың мұндай түрін білмейтінін айтып ақталып жатыр. Оны видеоға түсіріп тұрған бойжеткен мен Қуаттың арасындағы әңгімеден аңғаруға болады. Мен білмеймін, бұл боди массаж деген мен білмейді екенмін. Мен кімге сөйлестім бағана? Мен сөйлестім. Қарнас, мен часқа 1 сағат қанша дегенім? 15 дедіңіз, дұрыс па? 20 мың бірақ 15-ке болады дедіңіз. Иә. Боди массаж с окончанием дедім. Жарайды дедіңіз, сөзім келді. Мен бұл білмейді екен, мен екен. Енді маған не деп тұрсыз, өзіңіз білмесеңіз. Массаж жасатпақшы болып қызметінен қолған полицейдің шулы оқиғасы осы қақпаның арғы бетінде болған. Бөгенбай Батыр көшесі 38-ші үйдегі оқиға бұдан 2 ай бұрын болыпты. Қазір мұнда ол массажға ешқандай қатысы жоқ, өзге адамдар тұрады екен. Олардың айтуынша, кеше осында полиция қызметкерлері келіп, түсініктеме алған. Үйдің сыртында ешқандай массажға қатысты хабарландыру, жарнамалық жазба байқалмайды. Бірақ дәл осы мекенжайды екі гид қосымшасына терсе, бір кездері мұнда Royals Massage Алматы салонының болғаны байқалады. Қазір ол салон анықтамадан өшірілген, ал заң бұзушы емес, зардап шегушімін деген полиция қызметкерінің адвокаты массаж салонының үстінен екі бірдей қылмыстық іс қозғапты. Оның айтуынша, Қуаттың еш кінәсі жоқ. Қуат олармен сөйлесіп тұр, мас емес. Қызметтік өзінің құқықтарын пайдаланып атқан жоқ, удастерін көрсетіп атқан жоқ. Ол наоборот, оларды успокоит етіп, балалар ұят болады, қояйық, мен кетейін деп тұр, аналар оған угроза жасап, потом видео өзінде көрініп тұр, қыз аналарға команда берген кезде жігіттерге олар барып, оны тылқындырып, күш қолданып, заңсыз тінтуі жасап, удастерін шығарып алады қалтасынан. Адвокаттың пікірінше, полиция департаменті істің мән-жайын тексермей, оқиғаның қашан және қалай болғанын ескермей, Қуатты қызметінен босата салған. Бірақ департаменттің баспасөз хатшысы Салтанат Әзірбек қызметтік тексеру болды, жұмыстан босаған полицей әдеп кодексі талаптарын орындамай, құқық қорғау қызметкері туралы заңды бұзды деп мәлімдеді. Ал массажға барам деп жұмыссыз қалған азамат 3 жылдық қызметін мүлтіксіз атқарған екен. Жарас Ниязбек, Геннадий Лукин, Информбюро, Алматы.